мәселе тудырып жүрген бір сұрақтардың бірі жалпы сәлем дегеннің бас тию деген мәселесімен байланысты болса керек. Соңғы кездерде шығып жатқан жаңағы басқа дәстүрлі емес ағым өкілдерінде бұл мәселеге көбірек тиісіп жүр. Яғни сәлем салған кезде бас иіледі, ал бас тек Аллаға ғана иілу керек, қалған пенделерге, басқа нәрселерге бас тиюге болмайды деген сияқты. Алайда бұл қағидамен келісуге болмайды, себебі бұл жердегі табыну, құрмет деген нәрселер бір-бірінен мүлде басқа нәрселер. Құрмет болсын, немесе басқа бір рольдер болсын, басқа бір нәрселерді орындау кезінде бұл жаңа Құдайға деген табынушылықтың, құлшылықтың бір белгілері жоқ. Сондықтан бұны жаңағы Құдайға құлшылық етумен бірдей көру бұл қате болып саналады. Мысалы, қорқу деген бір терминді алып көрейік. Қорқу ол адам мысалы Құдайдан қорқады. Бірақ адам жанкештілерден де қорқуы мүмкін, қылмыскерлерден де қорқуы мүмкін. Ал сен Құдайдан ғана қорқуың керексің, ана қылмыскерлерден қорқуға болмайды, ол Құдайға серік қосу деп айта алмаймыз ғой. Немесе иттен қорқуға болмайды деп айта алмаймыз ғой. Өйткені ол адамның бойындағы инстинкт. Сол сияқты бұл жердегі құрмет мәселесі мен табыну мәселесін бір-бірін шатастырудың қажеті жоқ. Сол үшін мына келіннің құрмет ретінде немесе жаңағы жас балалардың үлкендерге бас иіп сәлем беруі бұл жаңағы Аллаға құлшылық етумен бірдей деп санау өте қателік болып саналады. Мысалы Құранда айтады ғой, Алла тағала айтады, сендерді жаңағы жаратқаннан кейін періштелерге адамға сәжде қылыңдар деді. Ал адамға сәжде қылыңдар деген сөз ол жаңағы құрмет көрсетіңдер деді, әйтпесе құлшылық етіңдер деген жоқ. Өйткені сәжде қылатын, құрмет көрсететін тек қана Алла тағала. Сондықтан бұндай ұқсас терминдер мен ұқсас әрекеттерді бір бірімен шатастырып бір бірінің орнына қою ол дұрыс болып саналмайды. Өйткені ең басты нәрсе дінде бұл ниет. Жаңағы егер құлшылық ниетінде, құлшылық ету ниетімен адамға бас иетін болса, бұл әрине Құдайға серік қосу болып саналады. Ал құрмет ниетінде басқа да бір өзінің рөлі ретінде, шарты ретінде бір бас иетін болса, бұл Құдайға бас иумен бірдей болып саналмайды. Бұны қарапайым ақылды адам түсіну керек деп ойлаймыз.